май қайың құлаған автобус пен жоғалған екі адамды іздестіру жұмыстары бүгінде нәтиже берген жоқ шыңыраудың табанындағы шағын экскаватордың жұмыс істеуіне жоғардан сусыған құм кедергі болып тұр оның үстіне автобус жатқан жердің асты ойық деген болжам бар осыны ескере бүгін қатты троспен керме жасалып экскаватор соған байланды яғни жер опырылған жағдайда техниканы құлатпай жоғарда ұстап қалады для обеспечения безопасности спасателей бұл құтқарушылардың қауіпсіздігі үшін жасалған амал жазатайым жағдай бола қалған күннің өзінде төменде жұмыс жасап жатқан экскаватор жүргізушісі мен тау кен инженері де осы көлденен тартылған темір арқан арқылы төменге құлдилаудан құтылып кетеді кеше топырақ астынан автобустың сынған бөлшектері оттегі баллоны тыныс алу аппараты мен қол сөмке ал бүгін кеншінің бас киімі табылды іздеу жұмыстары ертең таң ата қайта жалғасады